үйлеріне. Жағдайларыңыз қалай қазір? Жақсы. Завтрак, обед, ужин, бәрі дұрыс. Бала тамақтары тамаша. Ешқандай жалобаларыңыз жоқ. Жалоб жоқ. Қала әкімдігінен бөлінген не бар? Көлік бар, солар уақытында алып кетіп жатыр. Келіп осы жерде демалып, сосын қайтадан үйге қайтып жатқан жоқ. Өйткені үйде әке-шешесі бар, туған-туысы, бала-шағалар бар, сосын тамақты барлығын толық қажетті неде беріп жатыр. Қосымша бізде ауруханадан суымызды, немізді беріп жатырмыз. 123 дәрігер жатыр. 120 қызметкері жатыр. Соның ішінде дәрігер де бар, орта буын, кіші буын қызметкерлер, техникалық қызметкерлеріміз бар. Барлығы 120 кісі жатыр. Енді былайынан алмасып жатыр. Өткенде 90-нан бастағанбыз. Енді отпускіден, бесежайдан шыққанда бір қосылып жатыр. Біздер де сіздердің жағдайларыңызды ойлауымыз керек. Өйткені сіздер күнде ауруға іліккен кісілермен контакттесіздер. Если болып қалған жағдайда ол семьяға барып жүруі мүмкін. Сол себептен біз аурухананың басшыларымен келісіп, кәсіпкер азаматтарға өтініш айтып, үйдегідей барлық жағдайды осы жерде жасаймыз. Соған тырысып жатырмыз. Сіздерге рахмет жасап жатқан адал қызметтеріңізге. Ары қарай да осындай қолдаулар болады. Бұл індет бітеді ғой. Бір күні Құдай қаласа барлығымыз біріксек жеңеміз. Жеңгеннен кейін де қолдаулар болады. Бұған дейін де мемлекет тарапынан елбасымыздың қолдауымен, президенттің қолдауымен, облыс басшыларының қолдауымен үлкен қолдаулар дәрігерлерге жасалып жатыр ғой. Үйде салынып беріліп жатыр. Басқа да әлеуметтік қолдаулар болып жатыр. Сол қолдаулар да ары қарай жалғасады. Осы кезде сіздер ел үшін үлкен қызмет жасап жатсыздар. Осының барлығына біз азаматтардың атынан жергілікті үлкен алғысымызды білдіреміз. Бірге осы қиындықты жеңейік, бірге жұмыс жасаймыз. Бүгін арнайы әдейі сіздердің жағдайларыңызды білейін деп келіп жатырмыз. Облыс әкімі де алаңдап отыр, сіздерге тапсырып жатыр. Осы барлық жағдайды дәрігерлерге жасау керек, қолдау керек деп, қолдау біздің тарапымыздан болады. Қанат рахмет. Қонақ үйлеріңізді беріп, үлкен қызмет көрсетіп жатсыздар. Өткенде осы наурыз айы басталған кезде де толығымен бірнеше айға бергенсіздер. Қазір де қажеттілік туындағаннан кейін сізге шықтық. Қолдау көрсетіп жатсыздар. Барлық жағдайды осы кісілерге жасау керек енді. Осы барлығы денсаулыққа байланысты ғой. Денсаулық болмаса, мынандай керемет ғимаратта, дүниеде, қызметте ешкімге керек емес. Көп кісілердің тағдыры осы кісілердің қолында, денсаулығы, амандығы. Өкінішке орай енді бірнеше мықты азаматтарымыздан айырылып қалып жатырмыз ғой. Сондай жағдайларға жол бермеу керек алдағы. Мемлекет басшысының да бақылауында тұр ғой. Дәрі-дәрмектен проблема болмайды деп жеткізіліп жатыр қазір. Шымкенттен келіп біреу осы пока қорымыз бар, іштегі ауруларға көмегімізді береді. Басқа ұсыныстарыңыз бар ма? Өтініш. Жақсы онда. Рахмет сіздерге. Аман болыңыздар, өздеріңізді сақтаңыздар, өздеріңіз аман болыңыздар. Елге жасап жатқан қызметтеріңізге үлкен рахмет. Алладан қайтсын. Бұл мәселе шешілді. Мемлекет басшысының контролінде президенттің үкіметке тапсырма берді, келіп жатыр кешеден бастап. Сондықтан шамалы шыдамдылық көрсетіңіздер. Болады, бір күнде болады. Ешқандай мәселе жоқ. Рахмет. Бірақ өзіңіз білесіз, қаншама кісілер шыдамай кетіп барады. Оған жібермейміз, оған ауруханаға апарып. Лаймайды, оған дейін бармасын. Рахмет. Біз жағдайы ауыр кісілердің барлығын ауруханаға жатқызып жатырмыз. Ояқта барлығы контрольда, ондай болмайды. Одан бөлек біз қазір үйді аралап жатырмыз, дворовой аппараттар жасап жатырмыз. Мобильный топтар бізде бар құрылған, солар үйде бар, жағдайы нашар болса, ол кісілерді алып кетіп ауруханаға жатқызып жатыр. Үйде емделуге болса, үйде назначениесін береді. Сондықтан ондайға жібермейміз. Бізге аға, әр адамның өмірі қымбат болсын, аман болсын. Бәрі біреуіміздің баламыз, біреуіміздің ағамыз, біреуіміздің анамыз деген сияқты соған күресіп жатырмыз. Елбасынан, президенттен бастап, облыс басшылары, үкімет басшылары и күресеміз. До пятницы антибиотики хватает, жаропонижающие есть. Витамин С, конечно, закончился, но сегодня будет поступление витамин С. 327 наименований будет поступление товара. Из них, получается, 1900 штук антибиотиков придет, 100 штук придет жаропонижающих, 950 штук придет противовирусных препаратов, 100 штук придет антикоагулянтов. Ну, то есть... 100 штук, мало же. Ну, 100 штук, 100 штук, это вот аптека. Ну, у нас через день же поступление. Вот если сегодня у нас в пятницу приходит, то получается следующее поступление у нас будет уже в воскресенье. То есть до воскресенья этого вполне хватает. Бұл кісілер социальный сетпен жұмыс істейді ғой,
социальный сетьпен жұмыс істей ме, дәріханалар істемейді ме? Социальная сеть это... Вы работаете в социальной Да, сети? конечно. Рекламу делаете? Ответ- Там все это ответ- написано, да, что Все это вот это поступление товара всегда мы фиксируем полностью, все запускаем в социальную сеть, обязательно. У нас есть свой сайт eurofarma.kz, и там вся информация идет о поступлении У нас лекарственных социального средств. департамента ежедневно мониторинг Нет. проводится, и мы ежедневно пишем данные. Где поступление было, чего было, сколько енді было. бұл кісілер профнесет қой, Профнесет, понятно. Ну, да. басқа Да. біздегі дәріханалар бар ғой, соларға да осындай тапсырма беру керек. Социальный Береміз, сетте де жазсын осының бәрін. Иә. И алдарына жазып қойсын, қай кезде қандай дәрі келеді, жетпейтін дәрілер. Кешірім сұраймыз, мына дәрілер түстен кейін келеді, или ертең келеді. Тапсырма Елді сандап ұстау керек та қазір, солай тапсырма беріп, и қадағалаңыздар. Основные лекарства у нас около 7000 наименований лекарств, но основные востребованные, то, что народ спрашивает, они представлены здесь. Здесь представлены парацетамол содержащие препараты, большой ассортимент группы В, это уколы, которые все сейчас спрашивают. Потом отхаркивающих тоже большой выбор, ассортимент, абробеник, который используют АЦЦ. Потом из антибиотиков, все виды антибиотиков есть. Контроль жасау керек. Максимально заказ беріңіздер, алдырыңыздар дәрілерді. Да, Қандай көмек керек? Облыс әкімінде қайта-қайта қазір шығып отыр, үкіметке, қазір үкіметтен көмек келіп жатыр ғой дәрілер. Халыққа керек зат тұру керек қой мына жерде қаражатына. Халық ренжіп отырған неге? Біз ақшамызды тауып қоядық деп отыр ғой үкімет. Жаңа емханаларда, ауруханаларда тегін беріледі ол дәрілердің бәрі бұған байланысты. Ал келіп өздері үйінде емделгісі келетіндер осы жерден дәрі сатып алғысы келеді. Ал ол өкінішке орай өткен жетілерде болмай қалды. Соған ренжіп жатыр халық. Сондықтан мүмкіндігінше жұмыс жасаңыздар, поставщиктеріңізбен. Қазір енді жәке 24 сағат жұмыс істеу керек. Жоқ, біз тоқтап. Рахмет, қазір жұмыс істеп жатырсыздар, біліп жатырмыз, біз күнде контрольдап отырмыз, жігіттер 24 сағат мүмкіндігінше жұмыс жасап жатыр деп айтып жатыр. Көмектесіп жатсыз, тарыдан да, басқадан да. Сондықтан ары қарай да осы жұмысты сейілтетіңіз, біз жаңа байқау болмайында сөйлесеміз. Қазір енді елге ең қажет нәрсе болып жатыр, қиын жағдай болып жатыр. Көмектесіп жатсыздар, рахмет, ары қарай да осыны өзіңіз бақылауға алсаңыз, елдің азаматысыз ғой. Воскресенье жоқ. Ондай жоқ, демалыс жоқ. Қалай індет басталды. Мына қайта мына Абзал Ека, Абай Дәулет, жұмылдырудағы Құсайын Медет бауырымыз көмектесіп ваздарын, техникаларын жіберіп жатыр. Нұрлан Ізібаев ағамызға да айтып, Алла разы болсын. Көмектесіп жатыр. Мына Абай Дәулеттің жігіттері екі жігіт беріп қойған Мұрат ағамыз. Енді Мұрат Сәрсенбаев досымыз молодец, осындай игі істердің ол басында жүреді. Кешен қаржылай көмектесіп жатыр, мына адамдарын беріп жатыр. Оның бәрін үлкен рахмет. Одан басқа да кәсіпкерлердің барлығы қазір көмектеседі. Біз бәріне айтып жатырмыз. Облыстық мәслихаттың депутаттары, қалалық мәслихаттың депутаттары, өйткені олардың көпшілігі үлкен кәсіпкер азаматтар, шаруашылықта жүрген, құрылыс саласында жүрген, кәсіпкермен айналысып жүрген азаматтар, олардың барлығы көмектесеміз деп жатыр. Қажетті осы кислород дайындап шығарып тұрсаңыздар болды. Сапасы дұрыс болу керек, бұл медицинский ғой енді. Волонтерларға мынау алғыс шексіз. Рахмет. Алла разы болсын жігіттерге. Бірінші күннен бастап 4 жігіт болып күні-түні келіп көмектесіп жатыр. Біз азаматтарға, інілерімізге үндеу жасағанбыз. Олар бізді қолдап жатыр. Еріктілер күндіз-түні барлық жұмыстарын тастап, семьяларын ұмытып, осының басында жүріп, үлкен рахмет сендерге. Қасындағы азаматтардың барлығына үлкен алғыс білдіріп, облыс басшысының атынан, біздің атымыздан кейін кезде елге көмектесіп жатқандарыңа бір айға жуық уақыт болды, күндіз-түні осының басында жүрсің. Өзіңмен бірге қанша азаматтар жүр, еріктілер, жас азаматтар. Осыны ел көріп отыр, ел батасын береді, елдің үлкендері батасын береді. Тағы қажет па? Тағы да кәсіпкерлердің басын біріктіреміз, қолдайтын азаматтар көп, барлық шығып жатыр. Сіздер үлгеріп тұрсаңыздар болды енді. Кислородқа байланысты қазіргі таңда проблема жоқ, жеткілікті бәрі. Қалалық ауруханада, жұқпалы ауруханада да ары қарай да солай болу керек, соған жұмыс жасайық. Мүмкіндігінше. Рахмет сендерге, жақсы жұмыс ұйымдастырып жатсыңдар. Астында бізде проблема енді айтып кетейін, Жанорғынға ауруханасында қаладан әкеледі да, соған транспорт жағынан ғана бір
мүмкіндік болған көмектесеміз, транспорттан көмектесеміз, проблема жоқ, жеткізіп береміз жаңа тұрғынға. Біз де көмектесеміз, қаладан да шешіп береміз. Керек пе, аудан әкімдігі шығамыз, соны шешіп береміз. Барлық жағдай жасауымыз керек, өйткені шынында да өздерімен олар рисковать етіп жүр. Шынын айтсақ, қазір ол үйлеріне барса, ертең бір аурулардан, ол кісілерге де ауру жұқтырып қалса, балдарын жұқтырып алуы мүмкін, үйдегі ата-аналарына жұқтырып алуы мүмкін. Сондықтан өздеріңіздің ұсыныстарыңызға сәйкес осындай шешімге келдік. Осы енді Сырдария лагерін дайындап, осы жерде демалып жатыр 117 кісі. Барлық жағдай жасалған. Тағы да кемшіліктері болса айтыңыздар, жасаймыз. Қандай көмек керек, барлығы жасалады. Көлікте ары-бері ол кісілерді таситын, жаңағы күнделікті тамақ жағы да барлығы жоғары деңгейде шешілген, не шешеміз. Тағы да жетіспеушіліктер болса, оны жасырудың керегі жоқ, айту керек. Бұл кісілерді біз қазір қолдауымыз керек, шынында да. Өмірінің өздерін шын айтса қатар кетіріп, бұл кісілер күндіз түні қызмет жасап жатыр. Сіздің қызметкерлеріңіз рахмет. Оның барлығын біз жақсы түсініп отырмыз. Қолдан келген барлық мүмкіншілікті біз қарастырамыз. Сіздердің орынбасарларыңыз күн-түн 2-3 мезгіл хабарын алып тұр, не керек, не жоқ, айтып тұр айына. Бәрін жеткіземіз деп көп рахмет. Сіздер қиналмаңыздар. Басқа жерлерден, демеушілік көздерден, кәсіпкерлерден ол жалақы жағын шешіп береміз. Оған мүмкіндік жасаймыз. Оған мүмкіндік бар. Сіздер оны қараңыздар. Үйде отқан дәрігерлер болса, басқа қаладан да келем деген дәрігерлер болса, енді қазір соңғы курстың студенттері де бар ғой, мықты сіздердің жетектеріңізге жарайтын. Ол кісілерді жетпей жатса тартыңыздар.